Білімді әрі еңбекқор жастарды аудандық әсіресе ауылдық деңгейдегі мемлекеттік қызметке тарту маңызды. Биыл көктемде заңға өзгертулер мен толықтырулар енгізіп, жастардың қызметке араласу жолы жеңілдеді. Енді ешқандай еңбек өтілі сұралмайды. Конкурстан өтудің де қажеті жоқ. Бұл мүмкіндікті кімдер пайдалана алады? Әріптесім танысып келді. Президент мемлекеттік қызметке орналасу сол сияқты қызметтен шығу кезіндегі көп кедергіні жоюды тапсырды. Соған сәйкес мемлекеттік қызмет туралы заңға өзгертулер енгізілді. Жаңа талапқа сай жоғарғы оқу орнын бітірген жастар байқауға қатыспай-ақ жұмысқа орналаса алады. Тек үздік диплом иесі болуы тиіс. Жалпы осы мемлекет басшысының тапсырмасы негізі жастарды, білімді, дарынды жастарды мемлекеттік қызметке тарту. Біріншіден, екіншіден осы аудандық және ауылдық деңгейдегі бос лауазымдардың орнын толтыру болып табылады. Бүгінгі таңда 100-ден аса мына аудандық және ауылдық деңгейде мемлекеттік органдарда бос лауазымдар бар. Осы бүгінгі таңда осы мүмкіндікті пайдаланып, осы жас мамандарымыз осы ауылдық аудандық деңгейге жұмысқа орналаса алады. Облыс бойынша барлығы 7 жас маман осы мүмкіндікті қалт жібермеді. Олар Мартөк, Мұғалжар, Темір, Храмтау, Әйтекеби аудандарына барып қызметке араласты. Жұмысқа орналасқан жастардың бірі Аида Эдірісова. Ол Мартөк аудандық аумақтық инспекциясының инспектор қызметін атқарып жүр. Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетін тәмамдаған. Мемлекеттік қызметші атану мүмкіндігін естіген бойда еш ойланбай құжаттарын тапсырды. Өсімдіктерді қорғау және карантин мамандығы бойынша үздік дипломмен бітірдім. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес қазіргі таңда осы ауылдық және аудандық жерлерде жастарды мемлекеттік қызметке ешқандай конкурстық іріктеусіз жұмысқа қабылдау мүмкіншілігі бар екенін естідім. Сол мүмкіншілікті пайдалана отырып қазіргі таңда осы Ақтөбе облысындағы Мәртөк ауданында Мәртөк аудандық аумақтық инспекциясында өсімдіктерді қорғау және карантин маманы болып бойынша қызмет етемін. Осы жерде мемлекеттік инспектор қызметіндемін. Және де менің ойымша бұл білікті жастарды жұмыспен қамтуға және де оларды ынталандыруға, онымен қоса өңірдегі барлық кадрлар тапшылығын шешуге үлкен мүмкіндік деп ойлаймын. Аумақтық инспекция жасыл желекті қорғау фитосанитария сертификатын берумен айналысады. Жұмыс ауқымды, білімді маман қажет ақ. Аида қызметке орналасқанда ұжым қуана қарсы алды. Бұл жас маман, жас түлек мына қазіргі мемлекет басшысының конкурс іріктеусіз тағайындалатын бағдарламасы бойынша келіп отыр. Бізге жас мамандар қажет. Жас маманға көп жан-жақты қолдау, көмек көрсету дейміз. Жұмыс барысында білмеген жерлерін үйретіп көрсету дейміз. Және де мына жатын үй жағына көмек көрсету дейміз. Айтып өтейік, елімізде мемлекеттік қызметте сатылап өсу үшін жаңа мүмкіндіктер қарастырылған. Осы айда президенттік жастар кадр резервіне іріктеу жүріп жатыр. Талап бойынша 35 жасқа дейінгі жастар қатысып бақ сынай алады. Әлбетте, жоғары білімді болуы шарт, мемлекеттік тілді де еркін білуі тиіс. Жалпы іріктеудің объективтілігін қамтамасыз ету үшін әрбір кандидаттар жаңағыдай жеке номерлер ұсынылады оларға. Ол яғни номерлерді ешкім білмейтін болады, яғни ол адамның кім екені белгісіз болады. Сондай ақ әрбір этап, яғни іріктеу жаңағы кезеңдерінің бәрі де аудио және видео фиксациямен жаңағыдай жүргізілетін болады. Сондай ақ та резервке алынған адамдар осы резервте болу мерзімі ішінде саяси лауазымдарға, сондай ақ Б корпусының басқарушылық лауазымдарына тағайындалуға мүмкіндік алады. Қазіргі кезде түсіндіру жұмыстары жан жақты жүріп жатыр. Ынталылар да бар. Президенттік жастар кадр резерві енді қазіргі таңда мемлекет басшысының жеке тапсырмасымен бастау алған жастарға арналған өте жақсы бағдарлама. Себебі білікті білімді жастардың елін басқаруға, мемлекеттік істі басқаруға, яғни жүргізу үшін өте жақсы бастама. Енді қазіргі үшінші өткізіліп жатырған президенттік жастар кадр резервіне ниетіміз бар, бағымыз сынаймыз. Осы елдің бір кірпіші болып қаланып, неге осы ел үшін жақсы қызметтер көрсетпеске. Іріктеуге қатысу үшін 30 қыркүйекке дейін арнайы сайтқа өтініш қалдыру керек. Назерке Алдиярова, Динара Абдуалиева, Миржан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.